Саламатсыздар ба студенттер. Түркі халықтары тарихы пәнінің дәрісімізді бастайық. Дәріс тақырыбы 15-23 ғасырдағы қырғыздар деп аталады. Яғни түркі тектес халықтар ретінде қырғыздардың тарихын қарастырамыз. Қырғыз халқының этносының қалыптасуы және осы қырғыздар тарихындағы моғолстан мемлекеті кезіндегі тұрғындары, моғолстан мемлекетінің тұрғындары моғолдар және осы моғол терминінің шығуы, қалыптасуы, таралуы туралы мәселелерге тоқталатын боламыз. Енді қырғыздардың ертедегі тарихына келетін болсақ, әрине көне тарихы бұрынғы ғұндар, дүнгендер, сақтар есімдерімен тығыз байланысты. Кейін түркілер дәуірінде көшпелі тайпалар бірлесті дәуірінде қырғыздардың құрамына енген тайпалар Саян, Алтай, Ертіс өңірі, шығыс тянь шань өңірі мекендеген түркілер халықтар арасында қалыптасады. Мемлекеттік бірлестіктер тарихына келетін болсақ, бір кездері құрылыстардың қазіргі қырғыз халқының бір бөлігі қарахан мемлекетінің құрамында бір бөлік қошан патшалығының құрамына келген болатын. Ал бірақ орта ғасырлар тарихында түркі моңғолдар дәуіріне дейін моңғолдардан кейінгі кезеңде де қырғыз халқының тарихы сан түрлі оқиғаларды басынан кешірген. Моңғолдардың орта азияға жасаған шапқыншылығынан кейін ежелгі түркі тілдес халықтардың бір бөлігі орталық және батыс тянь шаньға одан әрі оңтүстікке және памирге қарай ығысады. Бұлар тянь шань өңірінде қалыптасқан қырғыз халқының негізін қалады. Оның құрамына жетісу мен мауреннахрдың жергілікті тайпалары, сонан соң солардың ішінде қазақтар мен ұйғырлар, кейінірек 15-17 ғасырларда қазақ тектес тайпалар да кіреді. Жалпы қырғыз халқының негізін үш үлкен топ құрайды. Олардың алғашқы екі тобы қосылып 30 құл аталды. Ал оң және сол қанат болып екі бірлестікке бөлінеді. Оң қанат Тағай, Әдедене және Монгуш деген үлкен үш топтан құралды. Тағай ұрпағы тянь шань аймағының негізгі бөлігін ал келесі екі топты құрайтын олар қырғызстанның оңтүстік өңірін мекендеген. Шежіре деректер бойынша қырғыздарды 40 тайпадан тұрады дейді, сондықтан оларды 40 рулы ел деп те атайды. Қырғыз халқының құрамындағы көптеген этнонимдерге қарағанда халық болып қалыптасу процесінде көне замандар мен орта ғасырларда өмір сүрген сан алуан тайпалардың жиынтығынан қалыптасқан. Жоғарыда аталған тайпалардың кейбірі орта азияның басқа да халықтары құрамына кіргендігін де ескеруіміз қажет. Қырғыз халқының құрамына жоғарыда келтірілген үш бірлестіктерден басқа қырғыздардың түркіне түркітегіне жатпайтын қатқалма, қалма, қырғыз, шала, қаза, келдеке, күркілі және түрен сияқты түрме топтарда болған. Жалпы осы қырғыздардың этникалық даму тарихына қалам тартқан авторларға келетін болсақ, алғаш рет Миллер қазіргі қырғыздармен немесе қырғыздармен тығыз байланысын көрсетіп жатыр. Фишер жоңғарлардың ықпалымен 17-ші ғасырда қазіргі территорияға келген деп пайымдайды. Бұл пікірді зерттеуші Клафорд және Випшин да қолдайды. Бірақ бұл пікірді қазіргі кезде жоққа шығаруда себебі қазіргі кезде көбіне олар тянь шаньда бұған дейінгі яғни ерте заманнан бастап шығып сонда мекендеп келген бағыт болмауда теория бар, сондай тұжырым бар. Бичуин болса қырғыздардың автохтондығын яғни өте ерте кезде мекендегендігін тұжырымдайды. Аристов қырғыздар бізге үйсіндердің атымен белгілі болды деп жорамалдайды. Ол былай деп жазады, яғни мына жерде оның цитатасын сол күйде келтіріп тұрмын, яғни мына жерден қазақша аударатын болсақ, қырғыздар сол үйсіндер және бұл тек саяси келімі болған жоқ, сонымен қатар саяси қырғыздардың руларының одағында атауын білдіреді деп келтіреді. Тянь шаньды мекендеген бар, тянь шаньды мекендеді деп оның территориясын көрсетеді. 20-шы ғасырдың басында қырғыздар ішкі бөлек салтанаттың нұсқасы бойынша енесе қырғыздары оларды үйсіндер, тек олар біздің заманымыздан дейінгі 3-ші ғасырдан бастап шыңғысхан заманына дейін тянь шаньға біртіндеп ене бастаған деп келтіреді. Ал орыс ғалымы этнографтар Әлісұлы қанатұлы моңғол экспансиясы кезінде қырғыздар 13-ші ғасырда Саян тауларының оңтүстігіндегі бастапқы мекендерінен үш бағытта, яғни тянь шаньға, жоғарғы енесейге және Саян тауларының солтүстігіне қырғыздарға деп келтіріледі. Қоқан уәлихан сібір қырғыздарын моңғолға дейін мекендегенде орта азияға қоныс аудару туралы ұсыныс жасап, яғни қырғыздардың Шыңғыс ханға дейін де шығыс Түркістанмен мекендегенін көрді.
Ұлы 13-ші ғасырда ұлы моңғол ұлысының қалыптасу кезеңіне қарай ғалым Гүржімайұлы Байкал аймағындағы Баргудин тоғым аймағын қырғыздардың бастапқы мекені деп санайды. Уәлиханов қырғыз зерттеушілер Қараев Қожабековті қолдайды. Олар ерте қырғыздардың сол 13-ші ғасырларда Тянь-Шаньдағы этномәдени және саяси процестерге қатысты деп болжайды. 9-13-ші ғасырлардағы ерте қырғыздардың Тянь-Шаньға қоныстандыру туралы пікірді келесі авторы Құрдали қолдайды. Тарихшы Чураев пен Баракова хан әулеті қырғыздарының Барахора жотасы аймағында орналасуын қырғыздар шығып Тянь-Шаньға ежелгі заманнан бері өмір сүріп содан кейін негізіне бекітіп содан кейін қайтадан Тянь-Шаньға оралған деген болжам. Яғни қарап отырсақ бұл жерде сол Енисей мен Тянь-Шань қырғыздарының территориясы яғни қаншалықты байланысы бар. Бір ғалымдар о бастан қырғыздардың мекені Енисей екені болған десе, енді бір топ ғалымдар қырғыздардың мекені Тянь-Шань деп келтіріп отыр. Барды 1927 жылы Қытай және мұсылман дереккөздерінен алған барлық мәліметтерді қорыта келе олардың шығасыда ғана қырғыздар туралы олар қазір олар тұрып жатқан аймақта айтылды. Және біз көріп отырғанымыздай ол жерде олардың қашан жеткені туралы ақпарат жоқ дейді. Тек алғашқы ақпараттар дейді ең алғашқы қырғыздардың көшпенділігі туралы алғашқы ақпараттар 1573-1579 жылдарға жатады деп келтіреді. Беріштан қырғыздардың Тянь-Шаньға қоныс аударып біртіндеп жүрді дейді. Ол біздің заманымызға дейінгі 4-ші ғасырда Енисей қырғыздары мен Тянь-Шань қырғыздары болды деп келтіреді. Ғұндардың шапқыншылығы кезінде ыдырап біртұтас этномәдени қауымдастықтың бөлігі болды. Кейінірек Енисей қырғыздары Тянь-Шаньға қоныс аударды дейді. Тарихи дереккөздер негізгі кезеңдерін белгілеп көрсетеді. Ол 3 кезеңді көрсетеді. Бірінші кезеңі дейді. Яғни біртіндеп қоныстану біздің заманымызға дейінгі 1-ші ғасыр, 2-ші кезеңі біздің заманымызға 8-10 ғасырлары және 3-ші қытайлар мен моңғолдардың тұсында деп ең соңында Тянь-Шаньда қырғыздардың негізгі этникалық массасы қалыптасқан кезде өтті деп бағаланған. Петров 20-ші ғасырдың 60-шы жылдары қырғыз тарихын зерттей отырып бұған дейін бұрын ескерілмеген кейбір тың ілгері ойларды көтереді. Ол түркі тілдерінің барлық жіктеу жүйелерінде қыпшақ тілдерінің тобына жататын қырғызбен байланысты қарастырады. Қазіргі ғылыми тарихи мектеп тілдің ерекше рөлін әрине жоғары көтеріп отыр. Осыған байланысты қырғыз авторы Юнус Алиева қырғыз тілдік факторларды ескере отырып сол халықтың яғни сол тілді ұстанушы халықтың тарихымен тығыз байланысты қарастыруымыз қажет деп көрсетеді. Демек қырғыз тілінің қыпшақ тілдері тобына жатуы қимақ қыпшақ тобының қырғыз халқының қалыптасу процесіндегі айрықша маңыздылығын көрсетеді. Дәл осы көзқарасты Петров теориясының негізін қалады. Осы көзқарас моңғолиядан кейінгі уақытта Тянь-Шаньдағы қырғыз халқының үш этникалық компонент ретінде қалыптасуы туралы гипотез болжамын ұсынады. Оның зерттеулері бойынша қырғыздардың қалыптасуына Тянь-Шаньдағы ұйғыр қарлық тайпалары, 13-ші ғасырда Тянь-Шаньнан келген моңғол тайпалары және осы Обы және солтүстік Алтайдағы қимақ қыпшақ тайпалары болды деп келтіреді. Петров бойынша қырғыздардың қалыптасу процесінің өзі қазіргі қырғызстанның шығыс түркістанның кейбір өгіліз аймақтарының аумағында өтті дейді. Петровтың тұжырымын белгілі этнограф Абрамзон келіспейді. Ол қырғыздардың этногенез процесі шектеусіз күрделілігін сынай отырып қазіргі қырғызстанның территориясына дейді Енисейде тұрған қырғыздар емес бұрынғы шығыс түркістан шығыс Тянь-Шаньдағы мекендеген түркі тілдес халықтар деп келтіреді. Оның зерттеулері бойынша қырғыздардың қалыптасу процесінің басталуын 14-15 ғасырларға жатқызады. Петровтың гипотезасы болжамы сонымен қатар қырғыз тарихшысы Караевті сынға алды. Оның пікірінше қырғыз халқының қалыптасу кезеңі 14-15 ғасырларға жатады. Қараев қазіргі қырғыздар 9-10 ғасырларда қазір Қырғызстан аумағына қосылған Енисей қырғыздарының негізінде қырғыздың ұлы державасы деп аталатын кезеңде қалыптасты дейді. Атақты археолог зерттеуші Худяков Қараевтың теориясымен келіседі. 9-10 ғасырларда Енисейде қырғыз этносының бір бөлігі шығыс түркістан мен моңғолия алтайына екі кезеңге
езгіге келген болып жұмыстан жүрілген дейді. Екінші мұрыстың басына қырғызда екі әтмісқа елімізде ең шығыс түркістан бар аймақтарына бөліп, 15-ші ғасырда шығыс түркістандағы түркістанға қоныстанып келген. 1988 жылы 5-ші түркологиялық конференцияда бірқатар авторлар, олардың қатарында Кляш Торнев бар, Макеев, Макринин бар, қимақ қыпшақ және қырғыз тайпаларының ертіс пен таулы Алтайға осал әрекеттесулер түзетіне қырғыздардың қалыптасуы нұсқасы түсінді. Сондықтан да мен соңғы осы пікірлерді ұстана отырып, ертіс пен таулы Алтайдағы өзара тайпалардың өзара әрекеттесулеріне қалыптасты дегенді қолдаймыз. Қырғыздар дейді авторлардың пікірінше, онда Енисейден көшіп 12-ші ғасырда кейін қимақ қыпшақ ортасына толығымен еніп кетті. 15-ші ғасырда өткізді Тяньшанға қоныс аударылды. Сол жерде өз тілін жергілікті деген моңғол тайпалары кеткендігі. Қызылас пен Жангелшинов енді ежелгі Енисей қырғыздарын қазіргі қырғыздардың ата бабаларынан мүлдем алып тастады. Сонымен ұзақ уақыт бойы түркітану бағытындағы зерттеушілер бақтар және кейін қызыласов фото қырғыз тайпалары қазіргі моңғолия территориясын қырғызбек көлдер мекендеген деген болжам жасайды. Сонымен қырғыздардың шығу тегі туралы алуан түрлі түрлі теориялар мен олардың барлығы қырғыз этносының әртүрлі этникалық компоненттері өзара әрекеттесуінің өнімі деп сипатталады. Уақыт және осы компоненттердің арақатынасы туралы мәселе әрине қырғыздардың әсерлерін анықтауда басты мәселе болып табылады. Сонымен 16-шы ғасырдың бас кезінде қырғыздар Тяньшанда дербес халық болып қалыптасты. 15-ші ғасырдың екінші жартысында солтүстік қырғыз жерінде қырғыз тайпалары бірігіп және бұл жерде ғалымдардың пікірімен екі бағыттағы пікірлерден шығаратын қорытындысы Енисей қырғыздарының да қазіргі сұрғыздарға қатысы бар дейміз. Түрлі тарихи процестер кезінде қоныс аударуларын жүрді және қазіргі қырғыздар халқында да Енисей қырғыздарының бір бөлігі ретінде қарастырамыз. Сөйтіп 16-шы ғасырдың бірінші жартысында қырғыздар мемлекеті қазақтармен одақтас моғолстан және ойрат шапқыншылығына қарсы табанды күрес жүргізді және 16-шы ғасырдың жеке мемлекет 15-ші ғасырдың екінші жартысында мемлекетін құрды да 16-шы ғасырда олар өзінің қалыптасты деп түсіндіріміз. Екінші мәселе мына жерде моғол термині туралы. Енді моғол сөзі біздің заманымыздың 3-ші ғасырынан бастап моғолой деген ескі атпен жылнамаларда кездеседі. Жылжандардан ол баста герун, моңғол, татар деген үш ата тарихы бастау алады. Моңғолдық Лукзамзам деген авторы Шыңғысханның шығу тегі моңғол әулетінің арғы дәуірінің шежіресін жазып шыққан. Онда ол былай дейді, моңғолдар Шыңғыс әулетінің тарғатылары тұсында ғана моңғол жұрты болып сөйлеп шыққандығын келтіреді. Шыңғыстың мәңгі көктемі деп сөйлеген сөзі моңғол ғалымы Даванның еңбегінде келтіреді. Яғни Шыңғысхан дейді өзін мәңгі көк тәңірі деп сөйледі дейді, айтқан дейді. Және моңғол сөзін моңғол деген терминнен шықты деп келтіретін да мәселелерді өткен сабақта айтқан болатынбыз. Ал бұл жерде моғол деп Жалайыри Мұхаммедхайдар Дулатовтың жазбаларына сүйене отырып Шоқанәлі хан мысалға моғол шетелін моңғолдарды шақыртуға болмайды, олар мұсылман діндегі түркі тілдес тайпалар дейді. Ал Григорий болса моғол шетелін нағыз моңғолдар деуге болмайды деп келтіреді. Рашид ад-Дин да моғолдарды екі тармақ болып қарастырады. Бірінші жағлайлар бастаған бірқатар рулар болады дейді, екіншісі керейлер бастаған біршама рулар моғолдар деп табылады. Бағдарлама кітабында жалайырларды ертеде моғол деп атаған деген де деректер бар. Мағауиннің шыңғысқа және оның заман ата тарихи хикаясын үзінді келтірсек, қайтып келгенде шыңғысхан өз ұлысын етеке моғол ұлысы деп атаған дейді. Етеке моғол ұлысы, яғни моғол деп отырған көрші көшпелі тайпалар моңғолда емес, ұйғырда емес, өзбекте емес, бұлар түркі тілінде сөйлейтін сол жердің тарихи заманнан келе жатқан түрінің халқы болып саналады. Пишурин айтады, моғолстан термині деректерде екі түрлі мағынада қолданылатынын айта келіп, бұлар дейді, яғни моғолдар жайлаған аймақ моғолстан болды дейді. Екінші моғол хандарының мемлекеті осы моғол мемлекеті деген ұғымды ашып береді дейді.
Сонда бұдан шығатын қорытынды Моғолстан мемлекетінің тұрғындарын, яғни моғолдар деп атауымен ғана. Осы Моғолстан мемлекетінің атауымен Қатар ұлыс деген терминді Қатар қолданып отырған. 16 ғасырдың басында, 16 ғасырдың басында моғол хандарының билігінен отырған аймағы қарылып, кейін Қашқария өлкесіне жеткенде оны тарихи әлемдегі Моғолия деп атаған. Моғол хандығының құрамында болып келген қырғыздар сонымен 16 ғасырдан бастап қазақ хандығымен бірге моғол үстемдігіне қарсы күресе отырып тәуелсіздікке қол жеткізді. 16 ғасырдың бірінші жартысында қырғыз феодалдары моғол үстемдігіне қарсы күресте қазақ хандығына қолдау таба отырып қазақ хандарының сыр бойындағы сауда орталықтары үшін шайбанилер мен ингуштер күресіне барынша көмек көрсетеді. Сонымен моғол атауы көптеген ежелгі тайпалардың жалпылама сипаттағы жалпы атауы жинақ атауы келеді. Бұл жинақтаушы этикалық этникалық термин дәлірек айтқанда жалпы қазақтарды білдіретін термин болып саналады. Осы енді моғолстан мемлекетінде жаңа жоғарыда жеткерген қырғыз халқының қалыптасуында рөлі зор болды. Жаңа жоғарыда айтып тұрғандай осы бір бөлігі моғолстанның англия қырғыздардың бір бөлігі қазіргі Қырғызстан территориясына ауысып сол жерде қырғыз халқының тұрып бермістің құралына құрылуына атсалысады. Мінекей біздің бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Қалды қалған мәселені семинар сабақтарында айтатын боласыздар. Мынандай көп сұрақтарға жауап бергеніңіз керек болады. Қырғыздар ұлт болып қашан қалыптасты? Қырғыздар этникалық құрылымы қандай мемлекеттерден бар? Қатысты моғол қазақ моғол қырғыз қарақалпақтар туралы баяндап беріңіз және ресейдің қырғыздар ұстанған тарихи қатынас қандай қатысты бұл мәселені жаңа айтқан жоқпын себебі кейінгі бізге семинар сабақтарында бұл мәселелер жақсы сау болыңыздар.